Қазақстанда өткен тәулікте 1738 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Ал облысымызда 4 науқас кеселден айықты. Өткен тәулікте 16 қызылордалықтың вирус жұқтырғаны белгілі болды. Олардың 11-і симптомды, 5-і симптомсыз жағдай. Қауіпті вирусқа шалдыққандардың барлығы облыс орталығынан, 16 жағдайдың 12-сі инфекцияның жаңа ошағы ретінде танылған. Айта кеткен жөн, бүгінгі күнге дейін өңірде коронавирус инфекциясынан 5564 науқас емделіп шыққан. Жалпы өткен тәулікте ел бойынша 2089 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы расталды. Аймақтар бойынша эпидахуалға тоқталсақ, Нұр-Сұлтан қаласы 284, Алматы қаласы 549, Шымкент қаласы 86, Ақмола облысы 153 жағдай, Ақтөбе облысы 50, Алматы облысы 125, Атырау облысы 77, Шығыс Қазақстан облысы 74 жағдай, Жамбыл облысы 32, Батыс Қазақстан облысы 97, Қарағанды облысы 346, Қостанай облысы 32 жағдай, Қызылорда облысы 16, Маңғыстау облысы 39, Павлодар облысы 87 жағдай, Солтүстік Қазақстан облысы 12, Түркістан облысы 30 жағдай. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 360193.